сәлеметсіздер. ВКонтакте де достарды іздеу үшін өшерге басасыздар. Неше түрі іздеу бар екен, добавить по QR-коду деп тұр. Иә, ол дегеніміз міне осыны камера алып барса, сізді автомат түрде отсканируйте. Просто камера бана осыны жасаса, бірден добавить етіледі. Так, я добавить по QR, найти по имени дейтін, атайт тұр, аты жөнімен іздеуге болады. Рядом со мной деген, ол адам осыған кірсе, сіз жақынманда оны табаласыз. Мен енді маған бірінші рет кірдім, что-то табалмадым. Так, артқа пригласить по ссылке дейді. Осыны берсеңіз, сіз ол адам бірден сізге дружбы жібереді. Контакты өте қызық, бұл контакты емес десеңіз, сіздің номеріңіз, кімнің номерін жазып алдыңыз, яғни контакта бар адамдарыңыздың солардың ВК-лары шығады. Қызық, мен контакты дегенде мен осының барлығын танимын осы спискідегі. Дәл телефон контакты сияқты, одноклассникіде досыңыз егер ВК-да тіркелсе, осы сияқты болады. Twitter, Gmail, Facebook дегенде қызық негізінде. Және ВК өзі де рекомендация беріп отырады. Мен рекомендацияның көбісін танимын, бірақ енді мен біреудің подписчигінде жатқым келмейді, сондықтан мен оларға дұрыс жібермеймін. Екінші подробный информация деп, друзьялардың достарынан қарауға болады. Список мен достар, мысалы, осыған кірем спискіге, одан кейін друзья дегенге кірем, осылай кете береді. Яғни, кімдерді таныды, кімдермен деген сияқты. Былай айтқанда, достарының достарын көруге болады. Оның көбісі бір-біріміз танимыз деген сол сияқты. Және жоғары жағында уведомление деген бар, сол жерде сіздер кім дружба қабылдады деген сияқты, сол жерде уведомление келеді, принял деп. Болды, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.